Бүгін 14 маусым қазақ өнерінің қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында 91 маусымның жабылу салтанатына орай Қыз жібек премьерасы өтеді. Алдағы уақытта бұл спектакль Астанаға Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне жол тартатын болады. Ендеше театр сахнасындағы Қыз жібектің ерекшелігі неде екенін бірге тамашалайтын боламыз. 91 маусымда бүгінгі күнмен Қыз жібек спектаклінің премьерасымен жабайық деп отырмыз. Өйткені ертең күннен бастап бүкіл ұжым 100-ден аса адам Экспо 2017 халықаралық көрмесіне өнер көрсетуге бара жатырмыз. Бұл жолы Астана Ляшенковтың атынан аталатын дүниежүзілік бірінші Астана театрлық фестивалі өткелі отыр. Қыз жібек біздің үлкен ұлттық жауһарларымыздың бірі, Ғабит Мүсіреповтің шығармасы. Ал енді бұл жерде біздің ән өнері, салт дәстүріміз, киім өнері деген сияқты сондай дүниелер экспоға келіп жатқан біздің алыс жақын мемлекеттерден келіп жатқан қонақтарға бір тарту сый болса, сол келген қонақтар біздің ұлттық дәстүрімізді көрсе, ән өнерімізбен танысса, би өнерімізбен танысса, жалпы біздің ұлттық болмысымызбен танысса деген мақсатта көркемдік кеңес болып осы театрдың репертуарына таңдап алған болатынбыз. Көмбе нанның дәмі және осы Қыз жібек атты екі спектакль Экспо 2017 көрмесіне арнайы қойылып отыр. Бұдан тыс болатын жаңа шыққан спектакльдеріміз бар, репертуарда жүріп жатқан, яғни сол 10 күннің көлемінде жаңа халықаралық бүкіл дүниежүзілік театр фестивалі және біздің гастрольдік сапарымыз бірге өтейін деп отыр. Сұлтан бейбарыс сынды спектакльдеріміз бар. Бұлар тарихи драма. Мұхтар Әуезовтың Абайын алып бара жатырмыз. Біз Әуезов театры болғаннан кейін Астана жастар театрында шымылдығымызды осы Абай спектакліменен ашатын боламыз. Сонымен Ғабит Мүсіреповтің екі шығармасы қойылады. Бұл Қыз жібекпенен Қоз көрпеш баян сұлу, Қоз көрпеш баян сұлу махаббат дастаны деген атпен қойылған марқұм Қайрат Сүгірбековтің қойылымы, жаңа Көмбе нанның дәмі, Таң сұлу спектаклі, Қорқыттың көрі Йонас Вайткус сахналаған. Сондықтан осы спектакльдердің барлық болмысында басым көпшілігі біздің тарихымыздан, табиғатымыздан, жалпы болмысымыздан, салт дәстүрімізден тікелей хабардар ететін спектакльдер. Махаббаттың символына айналған бұл Төлеген мен Қыз жібектің рөлдері енді ол біздің театрда ең алғаш рет, 91 жылдық тарихы бар біздің театр, Мұхтар Әуезов театрында ең бірінші рет музыкалық драма түрінде қойылып жатқан жайы бар. Оның өзі бұл спектакльде 91 жылдан кейін міне ойнап жатқан ең бірінші болып Төлеген мен Қыз жібектің болсын, Бекежанның болсын, Дүрия болсын, Шегі болсын, әрбір рөлді ойнап жатқан біз бақыттымыз деп ойлаймын. Жылдан астам уақытта театрда жұмыс істеп келе жатырмын. Бұл енді аз, көп емес дегенімен аз емес. Сондықтан біраз кішкене тәжірибе жинап, осындай үлкен рөлге келгеніме мен өзім іштей қуанам. Өйткені бұл шын мәнінде психологиялық, психофизикалық тебіреністер ішкі жан дүниесінде жібектің болып жатады. Және соны барынша көрерменге жеткізуім ол менің міндетім. Осы көрген білгенің бір сауынған. Өнімде көрсең, арманым бар еді. Бүгінгі спектакльге Құман аға мен Меруерт апайға қош келдіңіздер деп бір ауыз сөз ете қоса беріңіздер. Спектакльді көріп, бүкіл баяғы 70-ші жылдары еске түсіп отыр. Қыз жібек фильмі бәрі көз алдымызда. Сол фильмге қатысқан біздің майталман, шебер, халық әртістері Сәбира Майханова, Дұрыс Ноғайбаев, Фарида Шарипова,
Ментай Сыздықов, Мүлік Сыртыбаев, Амал Кармысов деген азаматтар, Қаныбек Байсейітов ағамыз бәрі осы киноға түскен бұл кезде мінекей біздің Қара Шаңырақ театрымызда бүгін үлкен қуаныш. Қыз жібекті көрсетіп бастар алтындарын сіздерге болады ма? Біздерге болады керемет. Мені бөлім татар майданайды. Сәт сапар қылайын. Ұзағынан болсын, спектакль репертуардан түспесін. Мәңгін жасасын. Құрметті достар, бүгін біздің Қара Шаңырақта театрымызда үлкен мереке. Осы киелі сахнасында